Туындының анықтамасы тақырыбындағы 13-6 және 13-7 есептер шығару жолдарын қарастырамыз. 13-6 есеп функцияны x0 нүктесіндегі дельта x және дельта f өсімшелерін табыңдар. Ар жағдайында f от x-тен 2-ден 1 қосылған синус x функциясы x0 тең 3π бөлінген 4-ке, x тең 2π бөлінген 3-ке. Бізге қажетті формула x тең x0 плюс дельта x. Осы шеттеміз дельта x табатын болсақ, дельта x тең x минус x0-ге. Орнына мәнін қойып есептейік. Дельта x тең x0-на 2π бөлінген 3 минус x0 орнына 3π бөлінген 4. Бұл жағдайда 3 пен 4-ке бөлімдер әртүрлі болғандықтан ортақ бөлімге келтіре отырып, әр бөлшекке тоқтауыш көбейткіш бере отырып, былай жазып аламыз. Бірінші бөлшекке тоқтауыш 4-тен, екінші бөлшекке тоқтауыш көбейткіш 3-тен, сондықтан да алымында 8π минус 9π бөлімінде 12 тең минус π бөлінген 12. Енді дельта y-ті табатын болсақ, немесе дельта f-ті табатын болсақ, ол деп отқанымыз fx0 плюс дельта x минус fx0. Орнына мәндерін қоям функцияның 2-ден 1 қосылған синус жақшаның ішінде 3π бөлінген 4 минус π бөлінген 12 минус 2-ден 1 жақшаны ашып бергенде минус синус 3π бөлінген 4. 2-ден 1-ді жазып аламыз. Қосылған жақшаның ішін орындайтын болсақ, бұл жағдайда бізде жақшаның ішінен ортақ бөлімге келтіруді орындаймыз және азайтып табатын болсақ, біздің синус функциясының аргументі 2π бөлінген 3-ке тең. Минус 2-ден 1 минус синус 3π бөлінген 4. Бұл жағдайда 2-ден 1 мен оң таңбалы және теріс таңбалы 2-ден 1 болғандықтан қосындысы 0-ді береді да, біз синус 2π бөлінген 3 пен минус синус 3π бөлінген 4-тің мәндерін орнына қоямыз. Сонда турас 3 бөлінген 2 минус турас 2 бөлінген 2 тең. Бұл жағдайда бөлімдері бірдей, ортақ бөлім 2-ні жазамыз және алымда турасты 3 минус турасты 2 болады екен. 13-6 есептің әр жағдайында берілген функция f от x тең котангенс x минус турасты 3. Бұл жағдайда x0-іміз тең π бөлінген 4-ке және x тең π бөлінген 3-ке. Қажетті формуланы жазып аламыз және дельта x-ті табамыз. Сонда дельта x деп отқан тең x минус x0. x деп отқан бізде π бөлінген 3-ке тең, x0 деп отқан π бөлінген 4-ке тең. Сонда π бөлінген 3 минус π бөлінген 4 ортақ бөлімге келтіруді орындаймыз. Ортақ бөлім бізде 12, сондықтан да бірінші бөлшекке тоқтауыш көбейткіш 4-тен, екінші бөлшекке тоқтауыш көбейткіш 3-тен. Алымда 4π минус 3π бөлінген 12 тең π бөлінген 12. Дельта f-ті табатын болсақ, немесе y-ті fx0 плюс дельта x минус fx0. Орнына функцияны қоямыз. Котангенс π бөлінген 3 минус турасты 3 минус жақшаның ішіне котангенс π бөлінген 4 минус турасты 3 тең. Котангенс π бөлінген 3-тегі мәні турас 3 бөлінген 3 минус турасты 3 және жақшаны ашып берем. Котангенс π бөлінген 4-те 1-ге тең, сонда минус 1 плюс турасты 3. Минус турасы 3 пен плюс турасы 3-тің қосындысы 0-ді береді, сонда турасты 3 бөлінген 3 минус 1. Бір бүтінді ортақ бөлімге келтіретін болсақ, бөлімі бүтін саны 1-ге тең, сондықтан да біз бөлімі 3-ке келтіреміз. Алымның турасында 3 минус 3 бөлімінде 3 шығады. 13-7 есепте берілгені функцияның аргументі дельта x өсімшесін қабылдағанда x 1-ге тең функцияның өсімшесін табыңдар. Ар жағдайында берілген функция f от x тең турасында x, дельта x тең 0,29, x 1 тең 2,25. Осыларды шығарамыз. Бізде x0-ді табу үшін қажетті формулада x1 минус дельта x. Орындарына x0-дің мәнін қойып табамыз. x0 тең 2,25 минус 0,29 тең 1,96. Олай болса дельта y табатын болсақ, функцияның өсімшесін fx0 плюс дельта x минус fx0. fx0 плюс дельта x біз есептейтін болсақ, турасына 2,25 минус fx0 деп отқан 1,96 функцияға апарып қоятын болсақ турасында, сонда турасына 2,25-тен 1,5 шығады. Азайту 1,96-тан 1,4 шығады. Біз шегеретін болсақ, онда 0,1-ге тең екен. Олай болса дельта y функцияның өсімшесі 0,1-ге тең.
әр жағдайында берілген функциямыз f от x'тің турасында x, дельта x'тен 0,25, x1 тең 1,69. Берілген функция дәл осындай турасы x функциясы, тек бізде аргументтің өсімшесімен x1-дің мәні ғана өзгеріп тұр. Дәл жаңағы формуланы қолдана отырып, x0 тең x1 минус дельта x, x0-ді табамыз. 1,96-дан 0,25 шегеретін болсақ, 1,44 шығады. Олай болса функция өсімшесін табатын болсақ, дельта y тең fx0 плюс дельта x минус fx0 тең түбірасында 1,96 минус түбірасында 1,44. Түбірасында 1,96-дан 1,3 шығады, ал 1,44-тен 1,2 шығарады. Екеуін шегеретін болсақ, 0,1-ге тең.